Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде кешкі жаңалықтар, онымен таныстыратын мен Талант Айымбетов, сурдо дұрмада Айткүл Садықова. Президенттікке кандидаттар мен олардың сенім білдірген өкілдері халықты алдағы сайлаудан қалыс қалмай дауыс беруге шақырып жүр. Сайлау алды науқан барысында үміткерлер жер-жерді аралап, ел ертеңі үшін саяси науқанға қатысу маңызылығын түсіндіруде. Бүгінде кандидаттардың үгіт-насихат жұмыстары жалғасын тапты. Қасым Жомарт Тоқаевтың сайлау алды бағдарламасындағы басым бағыттардың бірі ауыл тұрғындардың әлеуметтік жағдайын жақсартуға күш салу. Президенттікке үміткер шалғайдағы жұрттың денсаулығы, білім алуы, кәсіп ашуына мүмкіндік жасалатынын айтып отыр. Өрлеу дегеніміз білім беру саласында жұмыс істеп жатқан ұстаздарымыздың немесе денсаулық сақтау саласында істеп жатқан дәрігерлердің, басқа да қызметкерлердің жалақысын өсуі деген сөз. Өрлеу дегеніміз мұғалімдердің жүктемесін азайту деген сөз. Қасым Жомарт Тоқаев әлеуметтік сала қызметкерлерін баспаналы етуге күш салады. Ол үшін арнайы бағдарламаны іске қосатынын да айтқан. Мен де анамын, мен де ұстазмын, мен де балаларым тыныштықта өмір сүрген қалайын. Сондықтан да ағайын, мінекей, тыныштықтың, тұрақтылықтың, ертеңгі күні даралық пен даналықтың кепілі Қасым Жомарт Кемелұлын барлығыңызды қолдауға шақырамын. Бақытгүл Хаменованың айтуынша, тұрақтылық мен бейбітшілік біздің басты бақытымыз. Сол қонған бақытты бағалай білу парызымыз. Мүмкіндігі шектеулі жандарға несие алуға жеңілдік беріп, олардың кәсіпкерлікпен айналысуына жағдай жасау керек. Сыр өңірінің Талсуат оңалту орталығына барған кандидат Жамбыл Ахметбеков осындай бастама көтерді. Бауыржан Құлынов Талсуат оңалту орталығындағы емделушілердің бірі. Жол апаты салдарынан арбаға таңылған ол дәрігерлердің көмегімен қайта аяққа тұрды. Мемлекеттік квотаның арқасында барлық қызмет тегін, ал орталық сапалық қызмет көрсетуде. Дегенмен саланы дамытуға емделушілердің өз ұсыныстары бар. Бізге керек аппараттар бар ғой. Соларды алып келсе ішке. Аяқты қозғалтатын күшті аппараттар бар. Сыр өңіріне келген коммунистік партия кандидаты медициналық орталықты аралап, мүмкіндігі шектеулі азаматтарды сайлау бағдарламасымен таныстырды. Тек қана қаражат мәселесін жалақын ғана көтеру емес, мынау осы мүгедектердің өзіне мынау несие алу жағдайына жеңілдік жасаса екен. Кездесу соңында үміткер емделушілердің сұрақтарына жауап беріп, партия бағытын жан-жақты түсіндірді. Ауыл шаруашылығын дамыту қарапайым жұмысшылардың жағдайын жасаудан басталады. Төлеутай Рахымбеков Шығыс Қазақстандағы агрофирма қызметкерлерімен кездесіп осы тақырып төңірегінде әңгімелесті. Бір сиырдың басына шыққан кезде 8100 килограмм сүт өндіреді екен. Ал Қазақстан бойынша біз әлі 3000 килограммға жеткен жоқпыз. Егер де орта есеппен Қазақстан бойынша біз 8100 килограммға жеткізетін болсақ, қосымша Қазақстанға экспорт арқылы тек қана сүттен 10 миллиард доллар пайда әкеле алады ауыл шаруашылығы. Төлеутай Рахымбеков қарапайым жұмысының жағдайын жасауға ерекше көңіл бөлу керектігін айтты. Мы активно внедряем. Бірер жылдың ішінде жұмысшылар жалақысын 300 мың теңгеге дейін көтергіміз келеді. Сонымен қатар жайлы баспанамен әлеуметтік пакетті де қарастырып жатырмыз. Жоғары жалақы іздеген жұрт қазір жаппай ірі қалаларға көшіп жатыр. Бұл үрдісті тоқтату үшін ауылдарға, шалғай жатқан елді мекендерге қолдауды күшейту керек, деді Төлеутай Рахымбеков жергілікті тұрғындармен кездесу барысында. Президенттікке үміткер Дания Еспаеваның сайлауалды штабының жетекшісі Азат Перуашев бастаған үгіт-насихат тобы Елордадағы вагон жөндеу зауытының ұжымымен кездесті. Ақмола вагон жөндеу зауыты еліміздегі машина құрылысы саласындағы жетекші кәсіпорын. 75 жылдан астам тарихы бар. Мемлекет сатып алуда ұлттық компанияларға болсын, шетелдік инвесторларға болсын, отандық өндірушілерге көрсететін преференцияларды кеңейтуіміз керек. Зауытта 400-ге жуық жұмысшы еңбек етеді. Олар жылына 3000-ға тарта вагонды жөндейді. Сондай ақ мұнда оған қажетті бөлшектер де жасалады. Бұл жерде вагонның кузовтарын жөндейді, түгелдей екінші үлкен цехымыз. Арба, вагонның арбасын дөңгелегін жөндеу цехы. Жүрегі болып саналады дөңгелек вагонның. Кәсіпорынның толық қуатымен жұмыс істеуге мүмкіндігі жеткілікті. Қазіргі кезде өз елімізбен қоса Ресей мен Өзбекстаннан түскен тапсырыстарды орындап жатыр. Алдағы уақытта да инновациялық технологияны қолдана отырып, сапалық қызмет көрсетуді көздейді.
Ал Амиржан Косановтың аймақтардағы штабы үгіт-насихат жұмыстарын күшейтті. Әр азамат үміткердің қарағандағы штабында саяси бағдарламамен танысып, көкейінде жүрген сауалдарға жауап алды. Қала тұрғындарын дауыс беруге шақырудың ең оңай жолы үнпарақ тарату жанданды. Әміржан Қосановтың штабына келіп, бағдарламасымен танысып, енді әрине 9-шы маусым күні өзімнің таңдауымды жасаймын. Штабқа келіп бағдарламамен танысқан тұрғындар өз ұсыныстарын айтып, ойларымен де бөлісе алады. Сейчас вот ознакомился. Әміржан Қосановтың бағдарламасын шолып шықтым. Барлығын тыңдадым. Мен өз таңдауымды 9-шы маусым күні жасаймын. Жергілікті штаб өкілдерінің мақсаты барынша көп адамды бағдарлама жайлы ақпаратпен қамтып, үгіттеу жұмыстарының аясын кеңейту. Ол үшін арқаның шалғайдағы ауылдарына барып, Әміржан Қосанов ұстанған бағыттарын жеткізу жоспарда бар. Бұдан бөлек саяси науқан аяқталғанша аймақта тағы бір неше шара ұйымдастыру көзделіп отыр. Еліміздегі кәсіпорындардың 70% жеке және ұжымдық келісім негізінде жасалған нәтижелі жұмысқа лайықты табыс. Ол үшін мемлекет әр жұмыскердің мүддесін қорғауы тиіс. Ал жұмыс беруші мен еңбеккердің арасындағы жасалған келісімнің дұрыс жүзеге асуына кәсіподақ ұйымы кепіл болады. Сондықтан ірі өндіріс пен мұнай-газ саласы жұмысшыларының құқығын қорғап, лайықты табыс табу үшін әрбір кәсіпорында ұжымдық шарт жасалуы тиіс. Ол шарт қарапайым еңбек адамының әлеуметтік жағдайын көтеру және қауіпсіздікті сақтауға міндеттейтін заңды құжат. Қауіпсіздік инспекторлар дайындау жұмыстар жүріп атыр, үлкен жұмыстар. Сол жұмыстың бір бөлігі ол ең жақсы инспекторлар таңдау. Кез келген еңбек дауы ұжымдық шарт негізінде қорғалады. Яғни кәсіподақ ұйымының өкілдері өндірістік және келісім комиссияларымен бірлесе отырып, еңбеккердің мүддесіне жақтасады. Қазақстан Республикасының президенттігіне үміткер Амангелді Таспеховтың сайлауалды тұғырнамасының ең негізгісі осы ұжымдық келісім шарт. Сол үшін үміткердің Ақтөбе облысындағы сенімді өкілдері мұнай-газ саласындағы жұмысшылармен кездесіп, сайлауалды үгіт-насихат жұмыстарымен таныстырды. Тоғыз құмалақ ойын мектеп бағдарламасына енгізу қажет. Қазақстан президенттігіне үміткер Сәдібек Түгел осындай бастама көтерді. Оның айтуынша ұлттық ойын балалардың ойлау қабілетін дамытып, зейінін арттырады. Кандидат тоғыз құмалақты өз ойнап жастарға үлгі көрсетті. Қазір тоғыз құмалақты әлем таныды. Ол спорттық тұрғыда жаңағы федерацияның негізінде болып жатқан ресми. Ал жалпы халықтық, жалпы ұлттық деңгейде дамуы мен тоғызқұмалақ кемшін түсіп отыр. 4000 жылдық тарихы бар ойын жас талғамайды. Атасы мен немересі, әжесі мен шөбересі ойнаса да жарысады. Жылдам есептеу мен тапқырлықты талап етеді. Қазақтың дәстүр ойындарын, әдет ғұрпын осы түгеліп азаматымыз соны шығарып, соны дамытам деп, баяғы қолға алам деп жүр. Тоғызқұмалақ бүгінде дүниежүзілік интеллектуалдық ойындар тізіміне кірген. Сондықтан жас ұрпақтың ынтасын осы тоғызқұмалақ ойынына аударуға жеттейді Қазақстан президенттігіне кандидат Сәдібек Түгел. Жалғастырамыз. Ресейден білім алып, биыл қолдарына дипломы тиетін жерлестеріміздің жұмысқа орналасуына облыс әкімінің салалық орынбасарлары тікелей жауапты болады. Маусым айында 117 сыр бойлық жас маман атанады, олардың 67-сі елге оралады, қалған 50-і магистратурада білімін жалғастырмақ. Биыл Ресей үкіметінің гранты есебінен білім алған Мәскеу мен Санкт-Петербургтың жетекші жоғары оқу орындарын 117 жас тамамдайды. Қазіргі таңда облыстық мектептерінің 410 түлегі Ресей Федерациясының бюджет есебінен оқуларын жалғастыруда. Биыл олардың тағы 117-сі 22 мамандық бойынша оқуларын аяқтап, дипломдарын алуы күтілуде. Алғаш рет Тимирязев атындағы Ресей мемлекеттік аграрлық университетінің 43 түлек дипломын алғалы тұр. Қызылордалық жастар нанотехнология және микросистемалық техника, металлургия, технологиялық машиналар мен жабдықтар, электроэнергетикасы және электротехника, агроинженерия сынды 22 мамандық бойынша диплом иесі атанбақ. Олардың 50-і магистратурада оқуын жалғастыруды жоспарлап отыр, ал 67 түлек елге оралады. Биыл өңірде агроөнеркәсіп кешені саласында 76 жоба іске асырылуда. Аймақта іске қосылу жоспарланған 4 жоба бойынша 400-ден аса адам жұмыспен қамту жоспарланып отыр. Жас мамандар осы жобалар және басқа да ірі кәсіпорындар мен мекемелерге жұмыспен қамтылуы тиіс, деді аймақ басшысы. Аймақта қалыптасқан бос жұмыстары орындарына осы жас мамандардың да ұсынылуын жастар тәжірибесі мен мекемелерге жолдарын үйлестіруіміз қажет.
республиканың басқа да өндірістік аймақтарында төртінші жеткен мамандықтарына сәйкес келетін қалыптасқан бос жұмыс орындары бойынша да талдау жасап ұсынуыңыздар. Бұл мамандар тек сыр өңірінде ғана емес, еліміздің басқа да өңірлерінде жұмыс жасап, мемлекетіміз дамуына үлестеріне қосуға мүмкіндігі болу керек. Мәжіліс қорытындысы бойынша облыс әкімі орынбасарларына әрбір түлектің жұмысқа орналасуына жеке жауапты екенін атап өтті. Айнұр Тұңғышбаева, Ахан Алиев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Облыс әкімі Қырымбек Көшербаев озат оқушылармен жүздесті. Кездесуге 50-ден астам шәкірт шақырылған. Олар халықаралық және республикалық олимпиадалар мен ғылыми жобалардың жеңімпазы атанған білімді жастар. Бұл кездесу биыл 3-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып отыр. Аймақ басшысының қабылдауына білім ошақтарында оза татанып, түрлі деңгейдегі білім бәйгелерінде оза шапқан өрендер келген. Басқосу барысында Қырымбек Көшербаев жас буынға аймақта атқарылып жатқан игі істерді әңгімелеп берді. Болашақтан келді білімді ұрпақты дейді, білім сүріндері алмағанда білім сүріндері алады дейді, білім баршаға дейді, осының бәрін ар жағында. Біздің халқымыздың асыларынан мен үкілеметін іске асыратын өскелең ұрпақ сіздердің болашақтарыңызға ең негізгі бағыл жоспар біліктілік арқылы конкуренция дейді ғой, баламалы негізге соған біз сай болуымыз қажет. Сондай ақ соңғы жылдары білім саласында болған өзгерістерді де назардан тыс қалдырмады. 2014 жылдан бастап Ресей Федерациясы үкіметімен келісім аясында жоғары оқу орындарында 500-ге жуық сырбойылық түлек білім алып жатқандығын атап өтті. Мұнан соң озат оқушыларға сыр дарыны медалі табысталды. Мен Мәскеу қаласында өткен халықаралық олимпиадаға қатыстым. Ол үшін бізге қолдау көрсеткен облыс әкімен дарын орталығына алғыс білдіремін. Сондай ақ маған әркес қолдау білдіріп, демеу болған атанамада алғысым шексіз. Бүгін Қырымбек Елеуұлы кездесуде жастарды білімді болуға шақырды. Менде болашақта өзімнің мамандығым арқылы елімнің дамуына үлесімді қосып, өз отанымның патриоты болуға уәде беремін. Мен номер 9-ші Бельминовец лицейінің оқушысы Шарип Дамирмін. Нұрсұлтан қаласында өткен Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қорының оқушылар арасында байқауының жеңімпазымын. Сол олимпиада арқылы мен Лондон қаласына жолдама алдым. Осы Қырымбек Елеуұлы Көшербаевтың үш дүркін сыр дарыны медалінің иегерімін. Жиын соңында Қырымбек Елеуұлына шәкірттерді өз сауалдарын жолдап ашық пікір алмасты. Асқар Тәжиев, Бекболат Әбден, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Елбасының Ұлы даланың жеті қыры мақаласындағы архив 2025 жеті қырлық бағдарламасы аясында облысымызда жас архивистер мен тарихшылар клубы құрылды. Төл тарихымыздың өткені мен бүгін зерделеу мақсатында құрылған клубқа жоғары оқу орындары мен мектеп тарихшылары және магистрлер мүшелікке кірді. Шара барысында клуб мүшелеріне облыстық мемлекеттік архивтің жұмысы таныстырылып, 10,000-нан астам қолжазбалар мен басылым беттері сақталған қоймаға экскурсия жасалды. Бұл шараның мақсаты жастардың, жас тарихшы мамандардың кәсіби өсуіне, жастардың жаңа көзқарастарын дамыту, архив құжаттарын насихаттау арқылы өлке тарихына деген қызығушылығын қалыптастыру болып табылады. Бұл шара әлі де жалғасын табады. Мұндай шаралардың, игі шаралардың жас ұрпаққа берері мол, көрсетері жеткілікті. Қоймада шаң басқан құжат таппайсыз. Себебі автоматтандырылған құрылғы шаң тозаңды лезде тазалап, құжаттардың ұзақ сақталуына сеп болуда. Бұрында көптеген құжат бар. Мысалы, 19 ғасырда сақталған тіркеу бар, ЗАГС кітабы бар. Мұсылмандардікі и христиандардікі. Одан да мысалы, сол заманда қандай кісілер болған, үйленген жылдарын соған салыстырып қараймыз ба, атақты кісілер бар кейбір кезде сатылған. Сол туған жылы болады, кейбір кезде қате болады туған жылдары. Апаратта архивте қате болмайды. Ол тіркеуде бәрі тіркелген неше жылғы содан бастап материал алатынбыз. Осы сияқты көптеген араб тілі жазылған құжаттар қазақ тіліне аударылып жатыр. Сол бізге көп көмек болып жатыр. Айта кетейік, электронды архив бағдарламасы қолға алынғалы тозығы жеткен құжаттар цифрлы нұсқаға енгізіліп, оқырман назарына ұсынылуда. Осылайша көпшіліктің қол жете бермейтін құнды құжаттар қоғам назарына ұсынылуда. Бұл бай мұрамызды танып білуге жол ашады дейді мамандар. Елгай Асылбек, Бекболат Әбденов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Жаңақорған ауданында Хусамадин әс-Сығнақи әлем таныған ұлы ғұлама атты республикалық ғылыми практикалық конференция болды. Тағылымды шараға елімізге белгілі оқытушы профессорлар қатысып, ислам өркениетінің дамуына сүбелі үлес қосқан ғұлама туралы құнды пікірлер тың деректерді айтты.
Хусамадин Ас-Саханаки исламдын насихаттап, кунды кол жазбаларын калдырган улы ғалым. Тарихи деректерге сүйенсек, ол хижра жыл санауы бойынша орта ғасырларда ислам әлеміндегі ғұламалар тобының екінші кезеңінде өмір сүрген. Ежелгі Бағдат қаласындағы Абу Ханифа медресесінде білім алып, Сығанақ, Бұхара, Дамаска, Алеппада ислам дінінің бейбіт жолмен таралуына зор үлесін қосқан. Еңбектерінде теологиялық ілімнің негіздерін қамтып, сенім мәселелерін терең қарастырды. Біздің ауданда көптеген іс-шаралар жүріп жатыр. Мысалға, былтыр Жаңғырған ауданының құрылғанына 90 жыл болса, одан кейін халық ақыны Манап Көкенов 90 жылда атап өтті. Соның биылғы жалғасы мынау Хусамайдин Сығанақи атамыздың, ғұлама атамыздың бүгін республикалық көлемде ғылыми танымдық конференциясы өтіп жатыр. Бұл енді өткеніміздің, тарихымыздың, тарихымыздағы ұлы ғұламалардың, батырлардың, хандардың, билердің тарихы біздің болашағымыз үшін өте қажетті дүние. Өйткені балалар, жас ұрпақ солардың үлгі алу керек, өздеріне жаңағы рухани азық есебінде қабылдау керек. Сондықтан осындай іс-шаралардың көбірек жүргізілгенін біз қалаймыз. Бізге жеткен хабарлар бойынша қарайтын болсақ, бұл Хусамадин Сығанақи деген кісі осы Сығанақта туып өскен, ғылымның жолын қуған, діннің жолын, ғылымның жолын. Соның арқасында енді бірталай көптеген жерлерге барған, ілім алған, білім алған. Бізге қазір белгілі болып тұрғаны енді бұл кісінің артында бірнеше еңбектері қалған екен. Соның ішінде енді ең бір негізгі кісі деп айтуға болады, Нихая деген бір үлкен еңбегі бар екен. Бұл енді мына қазіргі мына дін ғалымдарының мойындауы бойынша өте неге ислам дініне қосылған өте үлкен бір құнды еңбек болып есептеледі екен де. Келелі кездесуде даңқты ғалымның шығармашылығына қатысты баяндамалар оқылды. Сондай ақ Нұр Мүбарак Египет Ислам Мәдениеті университетінің доценті Қайрат Құрманбаевтың Хусамадин Ас-Сығанаки еңбектеріндегі Усул Аль-Фиқ ілімінің лингвистикалық негіздері атты монографиялық кітабының тұсауы кесілді. Оқырманға жол тартқан жаңа туындыда ғұламаның өмірі мен шығармашылығы туралы жазылған. Сонымен қатар мұсылмандық құқық негіздерінің лингвистикалық мәселелері қамтылған. Кітап негізгі үш бөлімнен тұрады. Бірінші бөлім ол жаңа айт бабамыздың өмірі мен шығармашылығына арналады. Екінші бөлім мұсылмандық құқықтың, яғни усул фиқ ілімінің лингвистика мен ара қатынасына арналса, негізгі бөлім Хусамадин Ас-Сығанақи еңбектеріндегі, оның ішінде усул фиқ ғылымына қатысты еңбектеріндегі лингвистикалық мәселелер талданады. Яғни нақтырақ айтсақ, Әл-Уафи және Әл-Кафи атты екі кітабы бар. Үлкен 8 томдық, общий алғанда, жалпы алғанда 8 томдық үлкен екі еңбегінің негізінде ондағы усул фиқ пен лингвистиканың арақатынасы зерттелді. Сығанақ сырын ішіне бүккен тарихи қала. Әлі де жеті зерттеуді, зерделеуді қажет етеді. Конференцияда бас қосқан ғалымдардың ортақ пайымы осы. Біз Хусамадин Ас-Сығанақиді Сығанақта толған үшін бүкіл түркі әлеміне ортақ ғұламаны, бәрімізге ортақ ғұламаны, ұлы ғұламаны дәріптей алсақ, біздің сыр өңірінің шындығында да қазақ мемлекеттігінің үш хандығы, орнық хандығын біз айқын көретін боламыз. Әлбетте, біздер осыны дәріптей отырып біз қуануымыз керек. Осындай ғұламаны шыққандығына, осындай ғұламаны шетелде бізде де зерттей бастағанына. Алдағы уақытта да осындай үлкен ғылыми конференция тек Жаңғырғанның аумағында емес, облыс, республика деңгейінде өтіп жатса, біздер оған қуанамыз. Конференция қонақтары ғұламаның туған жері Сығанақ қалашығына барып тарихи орындарды аралады. Аудан орталығына ашылған Хусамадин Сығанақи мешітіндегі Сығанақ тарихи музейімен де танысты. Еламан Жаматов, Алпамыс Әшірбеков, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Жаңаорған ауданынан. Шаһарда беймезгіл уақытта алкоголь өнімдерін сату өсіп тыйылмай тұр. Бұл тұрғындардың түнгі тыныштығын бұзуға әкеп соқтыруда. Осыны ескерген қала әкімдігі ведомствоаралық мәжілісте тиісті шешім қабылдап, қаладағы бірқатар кәсіпкерлік нысандарына арнайы рейд жүргізді. Қалада жиі тәртіп бұзылып, құқық бұзушылық деректері орын алатын көңіл көтеру орындарының тізбесі жасалды. Қала әкімдігі жанынан құрылған топ осы нысандарды аралап, мекеме иелеріне түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Яғни спирттік өнімдерді белгіленбеген уақытта саудаға шығармау жөнінде ескертулер жасап, қауіпсіздік мәселесін қатаң қадағалауды тапсырды. Құқық қорғау органдарының жүргізілген талдауына сәйкес, бізде жалпы қала көлемінде 30-ға жуық кәсіп иелері
жаңдай бірнеше мәрте қылмыстар орын алып, оның ішінде асаға ауыр қылмыс, сонда жекелеген жағдайларда жас өспірімдер де бар. Әдейілеп сол кәсібиелеріне барып, өзіміз осы рейд жұмыстарымызды жалғастырып жатырмыз, түсіндіріп жатырмыз. Алкоголь өнімі 30%-дан, егер де спирттік үлесі 30%-дан асатын болса, сағат 9-дан келесі күнгі 12-ден тыйым салынған. Сондай-ақ, егер де 30%-ға дейінгі алкоголь өнімдері, яғни пивоны айтатын болсақ, басқа да мынау жеңіл-желпі алкогольдерді айтатын болсақ, сағат 11-ден келесі күнгі 8-ге дейін тыйым салынған. Мерейлі отбасы ұлттық конкурсының қалалық кезеңі мәреге жетті. Отбасы құндылығын дәріптеп, өнегелі жанұяларды насихаттауға арналған байқауда кім жеңімпаз атанды? Бұл туралы әріптесім Әкімжан Жолтаев айтып береді. Отбасы құндылығын нығайтып, ұлағат тұрпақ тәрбиелі өнегелі жанұяларды насихаттап, көпшілікке үлгіту мақсатындағы конкурс биыл 6-шы жыл қатарынан өткізіліп отыр. Байқаудың жыл өткен сайын ауқымы кеңейіп, маңызы артып келеді. Мерейлі отбасы байқауы, отбасы күні және ана шуағы сынды мерекелерін аталып өтуі еліміздегі жақсы тұрмыс пен тұрақтылықтың анық көріністері десе болады. Өздеріңіз жақсы білесіздер, біздің халқымыздың бойында адамзат баласына тән барлық асыл қасиеттер бар. Үлкеннің алдын кесіп өтпеу, қыз баланы сыйлау, қара шаңырақта ата-ананы бағып тағу, аялау біздің халқымызда ғана тән ізгі қасиеттер. Осы асыл қасиеттерді келер ұрпақтың бойында дартып, ұлттық құндылықтарымызды насихаттау мерейлі отбасы байқауының негізіне айналды. Мерейлі отбасы ұлттық конкурсының қалалық кезеңіне жалпы 13 отбасы қатысқан болатын. Олардың ішінен 5-е өріктеліп, екінші кезеңге жолдамалды. Солардың арасынан Тасбөгет кентінде тұратын Достыбаевтар әулетінің мерейі үстем болып, жеңімпаз атанды. 2-3 ұл, 3 қыз өсіріп тәрбиелеп, ұлын ұяға, қызын қияға қондырып, олардан 25 немере, 27 шөбере көріп отырған тамыр тереңге жайған үлкен әулет. Арысы тасып, несібесі артқан, түтіні түзу шығып, тірлігі өрге басқан Достыбаевтар жанұясы көп келгі. Әулеттің алып байтерегі Қалиадин Достыбаев саналы ғұмырын ауыл шаруашылығына арнаса, Құдай қосқан қосағы Кәмбез Дүйменова сауда саласының үздігі. Отау қорғандарына 25 жыл болған қос қария бүгінде ұлды ұяға, қызды қияға қондырып, немере сүйіп, шөберенің оннан су ішіп отыр. Ұяда не көрсең соны ілесің дейді. Мен сол отбасында отырғанда балдарыма біреудің ала жібін аттамау. Біреуден қолыңнан келсе көмек беру, соның барлығын тәрбиеледім. Балдарыма айтып, қандай бір адам алдыңа келмесін, ешкімнен ештеңе алма, керек па өзіме кел, өзім тауып берем, барлық жағдай жасаймын деген тәрбиені беріп отырым. Ал енді қазір екінші класта оқитын немерем бар ер бала, соның өзін алып, тал еккемде су құйғызып, соны тәрбиелеп отырам. Ал қалаға қарасты Қызылөзек ауылында тұратын Беркінбаевтар отбасы екінші орынға ие болса, Талсуатты Жаназаровтар әулеті үшінші дәрежелі дипломмен марапатталды. Сондай-ақ конкурс қорытындысы бойынша Малбағаровтар жанұясы қамқор отбасы номинациясымен марапатталса, Айтбаевтар өнегелі отбасы атанды. Міне, ағаш жапырағымен, адам ұрпағымен көрікті деген осы болса керек. Әкімжан Жолтаев, Алмат Меңдібаев, Тосқан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Ел ішінде талантты жастар көп, солардың бірі Гүлжайна Ысқақова. Сырлы бояудың сырына терең үңіліп жүрген жас суретші 21 жастағы өнерлі бойжеткеннің шеберханасында біздің түсірілім тобымыз болып келді. Ақ қағазға қыр қаламмен салдым сенің бейнеңді. Параққа шимайлау бәріміздің қолымыздан келеді, бірақ оны жандандырып тілде білу нағыз талантқа ғана тән қасиет. Ал мына сурет шында да шынайылық пен асқан ептіліктің айқын көрінісі. Адамзат баласы қашаннан табиғаттың әсемдігіне, сұлулығына тамсанып таңданған. Ал тылсым дүниенің сырын ұғып, суреттерді сөйлете білу екінің бірінің қолынан келе бермейді. Ол үшін ерекше талғам мен талант керек. Жайына қолы қалт етсе, осылайша қаламын алып, түрлі кескіндерді қағаз бетіне түсіреді. Майлы бояумен салынған мына туынды бізді табиғаттың сұлығымен тамсандырды. Бұл сурет 5 жыл бұрын салынған суретім, майлы бояу. Көбінесе өзіме табиғат салған ұнатан, ең алғашқа салған суретім. Негізі өзім сурет үйірмесіне 6-шы сыныптан бастап бардым. Ұстазым алғашқа Ерғали ағайым. Ең алғашқа тақырыпта бізде еркін тақырыпта болды. Сурет сондағы ең бірінші салған сурет ол. Бір сурет салғанға 4-5 сағаттай саламын. Ал егер өзімнің шабытым жақсы келсе, 2 сағатта саламын.
Әрбір туынды суретшінің жана, болашақ дизайнердің анасы осындай пікірде. Яғни, перзентінің туындыларынан асқан сұлылық пен нәзіктікті байқайтынын айтады. Бенелі суреттерінен көріп отырам, суреттер өте жақсы салынған. Сөйтіп, әрі қарай өнерін шындай бастады. Көп деген жа қалалық, облыстық республикалық орындарды ие болды. Және де мектеп табалдырын оқып жүргенде осы 7-ші, 8-ші, 9-ші сыныптарда да үлкен жетістіктерге ие болды. Сурет салып отырғанда енді көбіне қыз бала анаға жақындау келеді ғой, сурет салып отырғанда көбіне портретінде менен ақыл кеңес сұрайды. Анашым, мына суреттің қай жері кемдеу деп. Мен осы өзімнің ақылымды, үлесімді қосам, сонда жаңа тыңдап жа суреттің шамалы бейнесін, жа портреттің бейнесін шамалы жөндеуге өзі тырысады. Шебердің туындылары оның ішкі жан дүниесінің көрінісі, сұлулыққа құмарлығы, ой еркіндігі мен қиялының ұшқырлығы. Осыншама қасиеттер бір арнаға тоғысқанда талайды тамсандырар ерекше туындылар дүниеге келеді. Сурет өнерінің саңлақтары Әбілхан Қасиев, Гүлфайрус Исмаилова, Айша Ғалымбаеваның ізін жалғаған Жайнаның алар асулары әлі алда деген сенімдеміз. Мадина Жұмаділдаева, Ахан Алиев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Шахарда текті сөздің төресі терме атты облыстық жыршы термешілердің байқауы болды. Жастар жылына орай ұйымдастырылған конкурс жыр жампозы Сүгір Жырау Бегендік ұлының 125 жылдық мерейтойына арналады. Жыршымын деп сырға барма деген атадан қалған қанатты сөз бар. Байырдан шайырлар мен сүлейлердің мекен атанған өңірде бүгінде Жиенбай, Нұртуған, Нартайдың мақамдарына негізделген жыраулар мектебі текті өнердің ізбасарларын тәрбиелеп таланттарды жарыққа шығаруда. Аймақ төңірегінен жас жыршы термешілердің басын қосқан байқаудың да мақсаты ұлттық өнерді кеңінен дәріптеп талапты жастарды елге таныту. Кешегі атадан балаға мирас болып жалғасып келе жатқан төл өнер қорықтығымыздан бері қарай бастау алған белгілі. Бүгінгі таңға дейін сол белгілі шайырлардың шығармаларын өнерпаздар өзіміздің соңымыздан еріп келе жатқан Құдайға шүкір бүгінгі таңға дейін жеткізіп келе жатыр. Облыстық байқауға 16 мен 35 жас аралығындағы өнерпаздар қатысты. Сайыс екі кезеңнен тұрды. Алдымен жас жыршы термешілер еркін тақырыпта бір туындысын орындаса, екіншісінде жыр жампозы Сүгір Жырау Бегендігұлының шығармаларынан жыр айтып жиналған қауымды келі өнермен сусындатты. Кіл жүйрік жастардың өнер додасында бас жүлдені Нартай өнер мектебінің жетекшісі Мұхамедәлі Бекпей жеңіп алды. Бірінші орынға Қорқыт Ата университетінің шәкірті Жәнібек Жақсанов лайық деп танылды. Қазанғап атындағы Қызылорда музыкалық колледжінің студенті Ағдана Жанділдаева екінші орын иеленсе, қазалылық Асқар Жоламанов үздік үштікті қорытындылады. Нартай мектебінің өкілі ретінде көбінесе сырнай аспабымен орындаймын, бірақ енді бүгін мен өмірімде алғашқы рет десем болады. Мынау конкурс деген, жарыс деген додаға домбыра аспабымен бірінші рет шығайын деп жатырмын. Барлық жеңімпаздар мен жүлдегерлерге ақшалай сыйақылар табысталды. Ал байқау жеңімпазы Сүгір Жырау Бегендігұлының 125 жылдық мерейтойының республикалық конкурсына жолдама алды. Әлібек Жахан, Бауыржан Қожамұрат, Төрхан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Өрнегі бөлек өзгеше айтыс. Балғынбек Имашев, Айнұр Тұрсынбаева, Жандарбек Бұлғақов, Сара Тоқтамысова секілді айтыс өнерінің үздіктері сыр сахнасын дүбірге бөледі. 25 сәуір Жетісу өңірінде басталған айтыскерлердің республикалық туры қасиетті айда Қызылордада қорытындыланды. Ұлттың ұлы мұратын арқалаған қастерлі өнер өкілдерінің сөз сайысы туралы келесі бейнематериалымызда. Айтыскерлердің республикалық туры Мәдениет министрлігі және Қазақстан телерадио корпорациясының қолдауымен елімізде алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Рухани көшке түрен салған тың жобаға төрт ақынның таңдалғаны тегін емес. Балғынбек Имашев пен Айнұр Тұрсынбаева жастайынан сахнаның сәніне айналған ақындар. Отымды әзім ұтқыр тіркестері көп көңілінен орын алған. Ал олардың шәкірттері Жандарбек Бұлғақов пен Сара Тоқтамысова да ұстаз ұлағатын бойға сіңіріп, көп ішінде дараланып жүр. Сырелі, жырелі деп атайтып тұрғаны, сырелі ешқашан осы. Айтыс болсын, терме болсын, ешқашан бір. Халық жиналмай қалған кезі болған емес. Мен есімде осы сарайда Жалаңтөс батырдың тойы болған кезде түнгі сағат 3-те бітті айтыс.
таңертең онда финал болғанда халық аншылықпен отырған осы салды. Енді сол халық таңертең үйіне қайтты ма, қайтпады ма, мен білмеймін, сол жерде отырды ғой деймін. Сондықтан сырелі келген кезде мен ешқашан бір алаңдап халық болмай қаламын екен, қолдамай қаламын екен деген бір уайым болған емес. Әйтпесе басқа өңірге барғанда өзіміз әлеуметтік желіде жариялап ағайын келіңіздер деп жатамыз. Сырелінің соңына дейін біз жарнамалаған жоқпыз, өйткені сырелі айтысты ешқашан тасыда қалдыратын халық емес қой. Бұл кештің жөні бөлек. Тыңдарман қауым бұрын ақындардың тек айтысқандарын тамашаласа, сыр сахнасында әуелете ән де шырқады. Сондай ақ тәлімі мол поэзиялық туындыларын оқып, қасиетті айда көпшілікті ұлағатқа меңзеді. Қазақы құндылықтың қайнарына қаныққан өнерпаздар ұлттық дәстүрден үзінділер де көрсетті. Бір сөзбен ілгерідегі сал серілердің ізіндей сан өнерді сабақтастырып көпшілікке рухани әсер сыйлады. Бір ауланы тудырған жүз жырауды қасиетті қадірлі даласы бар. Алдымен әлеуметке бір сәлем қалу, ішінде қариясы баласы бар. Иіліп жерден жібек көтергендей қиылып тұрған қыздың бағасы бар. Бұл турымыздың бір ерекшелігі, біз жүрген жерде енді билет сатылып жатыр, бірақ билеттен түскен қаражаттың барлығын сол өңірдегі әлеуметтік тұрмысы нашар, өте жағдайы қиындау бір көпбалалы аналарға, басқа да қиыншылық көріп жатқан отбасыларға, ауырып жатқан, операцияға қаражаттары жетпей жатқан, сосын кейін мынау өнерге талпынып жатқан жаңа өнер адамдарына, жаңадан айтысуға шыңдалып келе жатқан жас таланттарға қолдау ретінде жүрген жерімізде әртүрлі мақсатта жұмсап келе жатырмыз. Ең қызықты сәт төрттіктің айтысы. Орайлы ой қағытпа қалжыңға тыңдарманның ықыласы ерек, тапжылмай тамашалады. Тіпті ақындар сахнада ауыз ашып, көпшіліктің сұрауына орай сөз сайысын жалғады. Балғынбек пен Жандарбек Жетісу ақындық мектебінің мәртебесін биіктетсе, ұлы Абай топырағының қос қарлығашы Айнұр мен Сара кешегі Ұлбикенің көзіндей көсіле өнер көрсетті. Қызыл орданың төрінде ақындар келді баптаған. Рамазан айы құт болсын, босағамыздан аттаған. Айлардың бұл бір сұлтаны Раббымның өзі мақтаған. Ұлаға тұлпа көп болсын, аят пен хадис жаттаған. Тұла бой тұнған сабыр боп, құлшылықтарын қабыл боп, жәннатқа Алла бәрінді кіргісін алдың қақпадан. Жақсы, өте керемет айтыс. Мынау өзіміздің Қазақстанға белгілі айтыскер ақындар, інілеріміз, қарындастарымыз өте тамаша. Содан рухани аз қалдық десек те болады. Өзімде айтысқа құмар едім. Алла разы болсын, енді күшті болып жатыр. Бәрін де айтып жатыр. Халықтың тілегін де айтып жатыр, мұңын да айтып жатыр. Елдің өздерінің ойын күлкісін де айтып жатыр, жеткізіп бәрін. Сөздері де өте мағыналы, өте оқыған өлеңдері, үш жасар қызына арнап оқыған өлең адамның жүрегін тербетеді. Осы жастарға арналған ғой былайша келгенде енді. Өте жақсы ұнаба жатыр. Сөзімен ісі қабысқан ақындар өзгеше өнерлерімен қатар әр өңірде қайырымдылық көрсетіп келеді. Ізгі шара бұл кеште де жалғасын тапты. Ақындар өнерлі жас Аружан Бисеғалиеваға қаржылай қолдау көрсетіп, айтыс турын қорытындылады. Елдес Әбділда, Шыңғыс Абаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Кешке шығарылым ретті осындай, біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды Қызылорда TV.kz сайтымыздан көре аласыздар. Ал енді ертеңгі күнге арналған ауа райы болжамымен танысып болыңыздар. Ауа райының демеушісі Сұлтан Плаза 5 жұлдызды қонақ. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Әр адамның өмірінде ерекше маңызды күндер мен айшықты оқиғалар болады. Балрум банкет залы үйлену тойы мен қыз ұзатуға, мерейтойға және басқа да салтанатты іс-шараларға таптырмас орын. Сіздер үшін жаңартылған мәзір, үздік аспаздар, мінсіз қызметкерлер және бағалары 3500 теңгеден басталады. Сыйлыққа фотосессия және 5 жұлдызды Сұлтан Плаза қонақ үйіндегі номер. Балрум банкет залында ұмытылмастай мереке өткізіңіздер. Арал ауданында күндіз 24, түнде 12 градус нөлден жоғары. Қазалыда ауа температурасы күндіз 25, түнде 13 градус жылы болады. Байқоңыр қаласында күндіз 26, түнде 14 градус жылыны көрсетеді.
Қармақшыда да сынап бағанасы күнді 26, түнде 14 градус жылы. Жалағашта ауа температурасы күндіз 27, түнде 15 градус нөлден жоғары. Сырдарияда күндіз 28, түнде 16 градус нөлден жоғары. Шиелде күндіз 29, түнде 17 градус жылы болады. Жаңақорғанда ауа температурасы күндіз 30, түнде 18 градус жылыны көрсетеді. Қызылордада күндіз 27, түнде 12 градус нөлден жоғары. Ақш доллары 379 теңге 1 тиын. Евро 423 теңге 24 тиын. Ресей рублі 5 теңге 90 тиын. Қытай юані 24 теңге 92 тиын.